Ассаляму алейкум, азиз телесерджилер, Милет телеканалында хабарлар, студияда сізлер үшін мен Лилевит Жатчалашам, бүгін мәліматлар ақында фікір үрсетежекміз. Русия күні арфесінде Қырым парламентінде Қырым Жұмхурия Девлет Шурасының Девлет мукафатларының тантаналы беру мерасымы олып keçті. Москвада осышыны башлаған 10-й дипломатик яш мутахассислар семинары Қырымда девам етмекте. Ақшейх район мемориятінде Буйтен көйінде давалы топырақ бойынша мушавере олып keçті. Ақмешітнің Бохурча қасабасының сакинлері ешел зонаны сақлап қалмақ оғрында фаал көреш алып баралар. Шымды бұл ерде объект құрула. Нетежеде не олacak? Русия күні арфесінде Қырым парламентінде Қырым Жұмхурия Девлет Шурасының Девлет мукафатларының тантаналы беру мерасымы олып keçті. Мукафатларға кім наил олғаныны біздің мұхбирimiz Султания Сетакаева біле. Топланғанлар өгінде сілямлашу сөзінен Девлет Шурасының рейсі Владимир Константинов чықты. Оның сөзлеріне көре Қырым сәкенлері үшін Русия күні айры бір мана ташы. Әр вақыт ярым адамызын сәкенлері умуми тарихқа, қиметлерге, видеоларға садық еділер. Әмді Владимир Константинов қайдытты ке Қырым ватанперверлік бойынша мекке кебі мұйым ер олмақ керек. Ве бұл құсиетінің ярымада өзіне жәлп етмек. Оз чықышының соңында парламентінің спикері келгенлерге муабетлік ве ейлік тілеп мұнасип мукафатларына тақдим етті. За право быть самим собой, за свой язык, свою культуру, за нашу идентичность возникло новое отношение крымчан к празднованию Дня России. Он стал для нас поводом для демонстрации своей неразрывной связи с Родиной. Мы открыты для друзей со всего света, для всех, кто приходит к нам с чистыми помыслами, кто ценит наше право жить на этой земле, самим определять свою судьбу и оставаться самим собой. Шанлы эмек медалинен тарихчы Демет Шынат кезлерде теке дервишлер Хадима Алифия Яшлавская мукафатланды. Алифия ханым Қырым акимиеті теке музейіні сақлап қалуға қошқан есесіне бойлы қимет кескені үшін тешекурлер білдіре. Власти оценили именно труд Евпатории, который вкладывает в Республику Крым. И я рада, что нас заметили, что нас увидели, что нас почитают. Я думаю, что мир – это самое главное на земле, остальное все приложится. Девлет ишаретлері еле чоқ балалы Анна Баба Эрнест ве Алие Эмировлар тақдирленді. Олардың айлесінде 10 бала тәрбиелене. Өйкен оғланлары 21 яшында. Ең күчік қышчықлары есе 2 айлық. Эрнест Эмиров бала тәрбиелеві инсанын яшайышында ең бұйық жесаретлік олғанында емин. Дети, они как-то более человека осредотачивают, силу дают для отцов, для матерей тоже. Потому что дети – это наша гордость. Первая наша дорога и дыхание – это считаются дети. Никакого сложности нету детей воспитывать. Дети, они друг друга поддерживают всегда. Мерасимнің соңында Владимир Константинов топланғанларына Русия күнінен қайырлады. Ведевамлық гөзел çalışқанлары, yüksek мутихасызлық, виярымада инкишафына иссе қошқанлары үшін тешекурлер білдірді. Султания Сетакаева, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Москвада осышыны башлаған 10-й дипломатик иш мутахассислар семинары Қырымда девам етмекте. Азербайджан, Эрмистан, Ақ-Русия, Булгаристан, Гурджистан, Ирак, Казахстан, Қырғызстан, Молдова, Романия, Сербистан, Өзбекистан, Луганск хал жұмхориятымызден келген яш дипломатлар, журналистлер, профиль али оқу юртларының оджалары, аспирантларны ве студентлері Қырым Жұмхорият Девлет Шурасыны зерет еттілер. Қорышув Девлет құрыжылық ве ерлі идареету в сойлері бойынша Девлет Шура комитетінің рейсі Муавина Анна Рубелінің ребелігінде кешті. Яшми Буслар Шурасының векелерінде көрішівде іштірак еттілер. Тедбір кезшатында халқара мұнасибетлер ве халқара хавсызлық әмде Қырым инкишафының тарихи аспектлері кібі актуаль меселер музыкере етілді. Многие уже смогли все-таки посмотреть, чем живет республика, пообщаться с людьми, пообщаться со студентами, с профессурой университета. Я думаю, что на этом мы не ограничимся и в будущем, конечно, будем стараться проводить более активную деятельность в Крыму и в целом, конечно, в Севастополе и Симферополе. Милли саясет семерелі шекілде өмірге кечірілуі халқларының бірлешмесіне ве милетлер ара мұнасибетлер елештірілуіне ярдым ете. Бұл вақта Девлет милетлер ара комитетінің рейсі Заур Смирнов Астрхан шәрінде июннің 8-інде кечкен семинар топлашув кетішатында білдірді. О маруза еле чықышта болунарық акимиет органлары ве гражданлар жемиеті арасындаки иш бірлік ақта тариф атты. Чықышының нәтижесінде чықарарық Девлет милетлер ара комитетінің рейсі қайт етті ке, эсас мақсат суриятны жоймайып,
миле саясетінің стратегик мақсатларына еменлікіле амелге кечірмек. Бөлелекнен тек Қырымдегілде бүтін мемлекетіміз инкишаф етежек ве абаданыштырылacak. Ақшайық район мемуретінде бұйтен көңінде давалы топрақ бойынша мушавере олып кешті. Қатырлатамыз, бізім янымызда ерлі сакенлер ве инфокар шіркеті арасында топрақ даваса құнда лиха чыққан адам. Зидетінің эко тарaf векелері де Девлет Дума мебусқа Руслан Бальбекке мұраджат еткен әділер. Бұл меселіні чезмек үшін мебус генераль прокуратырға мұраджат азырлады. Мұхбиріміз София Шукурова вақалар насыл инкишаф еткеніні огренді. Давалы суальны барыш хиолунин чезмек üçün Девлет Дума мебусы Руслан Бальбек мемуриет башына зидетнин эки тарафыны, топрақ сайыплерыны ве инфокар шеркетіні давет етіп, мушавере кечермеге тефсие етті. Сәкенлерінің фікіріне көре бұ шеркет оларының топрақларында қанунсыз иш алып бара. Топлашувда әмді Руслан Бальбекнің ярдымчылары болындылар. Топрақ сайыбы Людмила Прокопишина тариф еті китап экибиноны кисене, о Запорожье вилаетінде ерлешкен Преображенская адлы тешкелятынен алашма имзалаған еді. Ама қадының сөзлеріне көре Русия Қырым эркеніне кирген сон бұ шеркетнен алашма ғайрыдан тізілмеді. В 2016 году пришло хозяйство «Инфокар», которое сказало, что они имеют соглашение с преображенцами и готовы обрабатывать землю. Я с ними договор не заключала. Землю уже обработали другие люди, с которыми у меня есть договор. Они самовольно засеяли этот участок. Инфокар. Қызғын музакире нетеже көстермеді топлашу үштіракчелеріні дінлеп ве бүтін весхаларны огрені пайдлейджи. Мебусның ярдымчысы Александр Задко бойле факырны сеслендірді. Принимают на себя обязательства и использовать по своему усмотрению землю. У Преображенского такого не было права использовать по своему усмотрению, но тем не менее Преображенская передает Инфокару такое несуществующее даже у них право. Адлейджи айтқанына көре топлашывның мақсады бір факырге келмек, ама үштіракчелер бұна ирешмеделер. Я думаю, что все видели, я видел, и вы видели о том, что довольно-таки была острая ситуация в ходе этого совещания. По моему мнению, все это закончится только лишь судом. То есть, как бы задача была, Руслан Исмаилович ставил задачу найти пути примирения. Но примирения я не вижу ни с одной стороны, ни с другой стороны. Поэтому, я думаю, суд все расставит и суд все рассудит. Ақшайық район мемуриетінің башы Евгения Акимова айтаки, будава бір елдан зияде девам еті. Топрақта чалышмақ истеклелер бар, ама бұ ерде мескүр шіркет чалышқаны үшін инсанлар мұнда қой қожалықнен оғрашы поламайлар. Бұ вазиетні чезмек үшін мемуриет башының фікіріне көре махкемеге мұраджат етмек керек. На территории села Котовское сложилась тяжелая ситуация, где люди не могут воспользоваться своим правом на распоряжение своим собственностью, земельными участками. Неоднократно, конечно, собирались уже совещания и с людьми, и с фирмой «Инфокар», дабы вот найти какую-нибудь все-таки точку соприкосновения. Однако ни одна, ни вторая сторона не идет на, скажем так, на тот консенсус, и чтобы все-таки не доводить до судебных дел. Мы знаем, что судебные дела это многолетние и могут длиться и даже, скажем так, может быть даже не один десяток. Ама ерлі сәкенлер өзлері махкеме даваларында иштирак етмеге истемейлер. Сегодняшние представители Руслана Исмаиловича, которые реально сказали, что вот это соглашение не считается действительным, понимаете, и он все равно начал нервничать, там, голос повышать и утверждать, что он прав. И все равно говорит о том, чтобы идти людям в суд. А кто должен идти в суд? Если собственник не желает с ним работать, он должен идти и в суде доказывать это. В суд мы не идем, потому что, во-первых, и здоровье надо, раз. И суды это тоже будут затянуты на длительное, может, время. А они будут обработку земли делать и будут делать свои дела. Были топлашовлар эвелде кечереле еді дейін факар шеркетінің тесісчісі Алексей Чередников. Оның сөзлеріне көре муэсесе қанун бойынша чалыша. Бұндан да ғайры тесісчі айтаки Ақшайық районында фалиет көстеререк, муэсесе районын кешефына бұю күссе хоша. Платим порядка 25 миллионов в бюджеты разных уровней налоговых сборов. Но из-за того давления, которое оказывается на нас именно конкретно в этом районе, мы рассматриваем вопрос о том, чтобы перерегистрировать свои предприятия в другом районе. Тем самым мы другому району принесем в казну немалые деньги, лишим района показателей, лишим района дополнительных денег в бюджет. Энди будавалы топрах меселесі или генераль прокуратура оғрашаджақ. Сәкенлері се махкеме қарарыны беклемеге мечбурлар.
София Шукурова, Эдем Исмаилов, Миллет үшін. Ақмешжетнің Боғырча қасабасының сәкенлері ешіл зонаны сақлап қалмақ оғырында фаал көреш алып баралар. Бұл ешіл зона мескен евлер массивыны федераль емиет ташыған трассадан айра, яғни тоздан, шаматадан векірден қорчалай. Шымды бұл ерде объект құрула, сәкенлер бұл құруджылықны тоқтатып олмайлар. Олар ярдым сұрап акимиет органларына мұраджат еттілер. Бұл ерде біздің телевизион тақымымызда болынды. Федераль эмиет ташыған трасса бойынша қатнав бір дақаға тоқтамай. Геже күндіз қатнаған нақлия қымы себебінден арабалар чықарған газ тонналарнен пейда ола. Бұндан ғары тоз чөплік вешамата. Бұғырча микрорайонны араба yolundan айырған орман yolағы сәкенлеріні қорчалаған сыныр олара қызмет ете. Мұнда Қырымның қызыл китабына көрсетілген өсімліклер отуртылған. Оларның арасында Борсух терегі ве Ардыш тереклері. Оларны сәкенлер 25 ел девамында асырадылар. Массивның дигер тарафында 2 километрден ас месафирде шерс валкасы, чөплюк, турмуш ве құружылық қалымтылары топланған ер бар. Ода экология жеттен зарар бере ве ерле сәкенлерге кедереті. Я рад, что сегодня вот это все завертелось. Очень рад. В конце концов, хоть правда восторжествует, в конце концов. Правильно же? Ну что это такое? Это беспредел. Захотели, участки взяли, захотели, это что это такое? Как это так? Вот это фильтр, это зеленая зона, это фильтр. Машина увеличилась во сколько раз, и мы все дышим этим же. Ярым ел ешіл зонада құруджылық үшін айрылған дамарталар или вазиет деніші. Бір қач ел девамында бұл ернің сайыблері дефаларджа деніштам. Яқында әсе яны тайынленген сайып осиятқан тереклеріні бітчіп құруджылық башламақ мақсадынен ерні қазды башлады. Ерлі сәкенлер ондан весиқаларыңыз бар ма деп меракландылар, ама о жевап беріп оламады. А у вас есть право рубить деревья? А где ты дерево видел? Пойдемте я вам покажу. Иди покажи, где там рубленые дерево. Здесь посажены краснокнижные растения. Мы помогали озеленять сами дополнительно, ухаживали. Всегда не позволяли детям сорить. Хотят построить то ли шашлычную, то ли какую-то там забегаловку. Мы будем до конца стоять со всеми соседями, будем выходить столько, сколько надо, с колясками, с детьми, с бабушками. Но здесь мы не позволим строить какое-то заведение. Июньнің бұрысында Девлет Думами бұсы Руслан Бальбек гражданлар қабулыны кешірді. О вақыт Боғырча қасабасының сәкенлері өз мәселесі илеме бұсқа мұраджат еттілер. Дамарталар бұл ешіл зонада айрылғаны весиқалар или таздықлаған сон адамлар мебусының музбет жевабыны алдылар. Мы были на совещании у Руслана Исмаиловича Бальбека, депутата Государственной Думы, и рассказали о нашей проблеме, о проблеме жителей микрорайона Каменка. Он ситуацию понял, он сразу разобрался, что строительство в зеленой зоне быть не может. Он доложил это Сергею Валерьевичу Аксенову, и Сергей Валерьевич сказал, посмотрев фотографии, посмотрев ситуацию, действительно никакого там строительства быть не может. Это трасса, которая дорога жизни, да, то есть никто не позволит, рано или поздно все равно снесут. Боғырча қасабасының сәкенлері Девлет Думами бұсы Руслан Бальбекнің кабинетіні терк еткен сон әртесі күні ос евлеріне яқынлашқанда олар кенеде ешіл зонада тереклер пысылғаныны көрділер. Трактор есе ерні қаза. Ерлі сәкенлер әжеле суреті бұл ерге экология назарлығыны полис ве шер мемориет векелеріні чағырттылар. Бұл вазетні анламақ үшін құржылық сымарышчағы бұл территорияда бірқач күнге иш алып бармаға яссақ еттілер. Ама орман yolағы әнді зарар көрді. Ешіл зонада мартасынан сайбы армен соратмаларны көрмемезлікке алып қысқа жевап берді. Хочу строить себе жилье, а соседи против. Вот и все. 2007 сенесінден башлап ел ерлі сәкенлер орман yolағында қызыл китапқа кірсетілген тереклеріні ве өсімліклеріні отырттылар. Ерлі сәкенлер өгінде мұйым вазифе турайды. Олған ешіл зонаны өсімліклерден зенгінлештірілмек ве табиатны қайғырмақ. 10 елдан сон Борсух ве Ардыш тереклері толу шекілде тереклерге чевірілділер. Әмді орман yolағыны ярыштырып территорияны оксиген ile толдырдылар. Мы с вами находимся в лесополосе, которая отделяет федеральную трассу, да, Симферополь-Керчь, наверное, она сейчас называется, и в районе массива Каменки. Вот. И в этой лесополосе жители высадили, мы сейчас, так сказать, наблюдали и посмотрели это все, жители высадили ряд растений, среди которых есть растения, занесенные в Красную книгу Республики Крым. Ну, конечно, они в хорошем состоянии, понятно, что за ними ухаживают, поливают, и по вот этому можжевельнику, наверное, где-то лет около 10. Вот. Я не знаю, когда его высаживали, ну, достаточно давно здесь растет.
так что как бы, здесь им неплохо. Біз экология сасының мутихассыларының мустақил экспертлеріні дәвет еттік. Олар Оснев бетінде шубенлемейіп араба yolunun вемескен массив арасында ешіл территория олмасының мөйімлігіні білдірділер. Қасыбасын сакелері білдіргеніне көре орман yolлағы тәзи аванын соңқы ютумы арабаларından шыққан газлардан ве бұйықтен бұйық чөплік обасından құртарылмақ үшін маниадыр. Безусловно, между трассой, любой, в принципе, трасса, на мой взгляд, тем более достаточно такой интенсивной, которая и сейчас интенсивная, еще будет интенсивнее с учетом планов строительства моста. Естественно, между дорогой и трассой и жилым массивом должна быть зеленая зона. Но в данном случае достаточно мощная, неплохая полоса, зеленая, вот эта зеленая зона, вот, которая должна быть, по идее, зоной отчуждения. То есть здесь ничего не должно строиться, здесь как бы никаких реконструкций быть не должно, это именно защитная полоса. То есть это, это есть в нормативных документах Российской Федерации, в конце концов. Орман yolagıyla sınır olğan yerde yaşagan Verli Sakin Gulnara Usinova öz duygularını tutup olamay. Onun akayı çok yıllar evelse öz damartası ögünde 17'ge yakın Siriya krastkelden terek oturkan adam. Onlar tereklerini suvarıp, asrap östürdüler. Bugün onun damartası ve trasa arasında boşluk, kuruculuk çöplüğü, plitalar ve taşlar. Недавно здесь свели как бы вот эти красивые цветы, эти деревья, краснокнижные деревья. А на данный момент на нашей территории, вот сегодня пришел хозяин и все разрушил. Посмотреть на это тяжело, потому что я даже не хочу смотреть в эту сторону, просто плачет душа. Biz emde Akmejdi Şerinin memuriyetine müracaat etip, bu vaziyetini anlatmağa rica ettik ve şimdilik cevap bekleyimiz. İnsanlar federal trasaga yakın yerde Kızıl Kitapka kırsetilgen ösümlükler ösken yeşil zonada damartılarını nasıl alganları şimdilik sır kala. Bizim telekanalımızın muhbirleri evvelki gibi vaziyetini kozetip, yanılıklar hakkında haberdar edecekler. Lila Vidjat, Enver Ablaziz, Всеволод Матросов, Умер Мустафаев, Millet üçün. Халқара архив күні Верусия күні арфесінде Қырым Жұмхуретінің Девлет архив қызметінде Қырым Жұмхуретінің Девлет архиві ве Татарстан Жұмхуретінің Милли архив везиқаларында Қырымның тарихы серлевалы сергі açıldı. Мерасимге келген мұсафирлеріні тарихи весихаларының сайысы керчіктен де айретті қалдырдым. Ең мерақлы экспонатлардан бірісі Қырым татар халқының улу марифчысы Исмаил Гаспринскінің фаалиетінен бағлы весихалардыр. Олардың арасында Гаспринскінің 1906 сенесі Нижний Новгородта мұсылман съездінде чықышы, Қазан медресені бетергені ақта шадетнаме, оның үстінде есе марифчының фоторесімі ерлештірген. Бұнен берабер сергеде Исмаил Гаспринскінің чықыш зияретлері ақында эсабатлар ве фотолары бар. Хуsusan Константинопольге олған зиярет. Документы представлены по истории Крыма и о людях, внесших вклад в развитие народного образования, просвещения и строительства республики. Конечно, мы всегда будем приветствовать такое сотрудничество, да, и в перспективе, я думаю, что мы сможем и организовать и поездки наших специалистов по просмотру непосредственно на местах документов. Архив сергесінде әмді біздің ватандашымыз 1922-24 сенелері Қырым Жұмхуретінде баш прокурор олған Измаил Керимович Фирдевснен бағлы весихалар ве фоторесімлер бар. Хусусан 1936 сенесі Татарстан Жұмхуреті тарафындан Қырым татар мектеплеріне айырылған мадди ярдым ақында қарар. Мұнда тәфсилатлы суретте Қырымның бұттун районларында олған милли мектеплерінің сайысыны көрмек мүмкін. Мисал оларақ Балаклавада 24, Бақчысарайда 23, Қарасу базарда есе 27. Умуми алғанда о вақыт бұттун Қырым бойынша 350 Қырым татар мектебі чалышайды. Сергіде әмді бірчо Қырым студентлері Қазан университетлеріне кіргені ақта весихалар тақдим етілді. Более студенттерден бірі Асанбеков. Архив хадимлері үміт етелер ки яқын арада оның сой соплары тапылыр. Женктен эвел Қырым весихаларында язулар екі тілде олғаны көріне, рус ве Қырым татар тілдерінде. Бу ведегер мерақлы дәлелер тек Жұмхури дегілді Девлет архивлерінде араштырыла. Архив хизметлерінің хадимлері исе қыдырған инсан әр вақыт тапар дейлер. Левиза Сидбелялова, Энвер Аблазиз, Мухаммед Несторов, Милет үшін. Иван Франко адына Жұмхури китапханеде яш ресамларының сергісі тақдим етілді. Олар Қырым Мудислік педагогика университетінде тасыл алалар студентлер өсішлеріне әнді бірқач сефер тақдим еткен әділер, боле сергілер оларының ижеде yolunda бұйық адымдар. Тедбірде үкім сүрген мұйы тақында Фериде Халикова икее етежек.
Қырым Муэндислік педагогика университетінің Амелисуслю санат кафедранын студентлеріне ойс қабилетлеріні көстермек вейджади мақсадларға яқынлашмақ имкені берілді. Яш ресамларға яны бүлгілеріні алмаға ве ойс усталық севияны нумайыш етмеге кафедрасының өжесі Игорь Таран ярдым ете. О айта ки бұл саната ишкірлік ве мақсаткерлік чизгілері пек мұйым. Когда рядом наши студенты имеют такую возможность выставить свои работы, могут сопоставить себя с уже опытным человеком, видят, как человек в жизни творчески развивается, они, собственно, имеют мотивацию для своего дальнейшего развития и совершенства. Яш ресам Елена Череп дортынжы курсыны бітіре. О, жыларға 4 ел девамында олар берген білгілері чун тешікірлер білдірді. Елена айтыраф етеки, бұл санатқа севгіні оның ана бабасы ашлады. Қыз бізге алтын или бағлы, яни залачение деген техникақта тариф етті. Нас обучают работе с материалом. Когда мы с помощью рук уже мы чувствуем материал. Поталь, вот если взять такие золотистые вещи, это тонкая такая работа, ювелирная, можно сказать. Это действительно работа с золотом, тонкие листы потали накладываются на зеркало, и работа очень такая тонкая, ты сидишь, даже не дышишь, когда это делаешь. Пайтақтымыздың меркези китапханесінде бөлекі бітетбірлер мұнтазам сүрете кечіріле. Муэссисенің хадимлері иджади инсанларны мемнуниетлік или қаршылай. Истидатлы ресамлар да бұл сыраларға кірді. Санат весехалар бөлігінің мудиресі Елена Устюжанина яш ұсталарға иджадиму вафахетлер весынырсыз илхам теледі. Вете көжаларда дегілде дүния ресамджилық классиклерден бүлгілер алмаға давет етті. Это не первая выставка студентов данной кафедры. У нас только за прошлый год было 3 выставки. Таким образом мы пытаемся не только популяризировать книги, документы по искусству, но и популяризировать сами произведения искусства молодого поколения Крыма. Ресам зинаты bu хаял, илхам, вересім техникалар бежірілмесі талап еткені жади эмектір. Ойзішінің мутихасысы олмақ үшін әр бұруста ойз ән күчлі чизгілеріні көстермек керек. Сергілер есе ойз фалетіні әнді башлаған ресамларға әсерлеріне башқа жабақмаға вейені севеге көтерілмеге ярдым етелер. Ферида Халикова, Санди Вадинов, Милет үшін. Bu noktada yanımız sonuna aydı. Yanımızdan son ise canlı efirde Merhaba Ramazan lihasının çıkışını seyretmege teklif etemiz. Biz ile olunuz, sağlıkla kalınız.